Мына дауыс, мына ән жанның тұңғиық тереңінен шығып жатқандай соншалықты жақын, бірақ сөйте тұра сонау ғасырлар қойнауынан тұншығып жетіп жатқан тарихтың күрсінісі секілді соншалықты алыс. Тұла бойды тітіркендіретін не деген үн еді? Әлде бұл жалғыздық кешіп жабырқаған ғұмырдың жан азабы ма? Арма ағайын, ұлттық арнада қарекет, әлемет. Таланттың құбылысы ретінде табиғатын түсіну өте қиын. Кейде ол серт болып келеді, кейде ол дерт болып бітеді. Өнер, өнер адамынан құрбандық талап етеді, бірақ сол құрбандық кейде тым қымбатқа түсіп жатады. Біздің кейіпкеріміз бақытсыз балалық шағын үлкен өнер жолын арнады, ал сол өнер жолы оны қамқоршысы жоқ қарттық қалып келді. Қош келдіңіздер. Мынау жаңа ғана тыңдаған дауыс таныс па сіздерге? Танып отырсыздар, ә? Олай болса, қалған көрерменімізде кімнің дауысы деген сұрағы туындаса, экранға назар аударайық. Ансамбль Казахского государственного женского педагогического института «Айгуль». Баспанаға тұрғызып жатқан үйі орта салып кеткен сәт ит үрді, ит үріп жатты, қатты үрді ит. Содан кейін бір кезде енді бір ұрық қару жүрме немене жүр дегендей қақпаға сатқа шықсақ, есіктің қақпаның алдында қалдырап тірілдеп бөлшебек тұр. Енді адам деген пенде ғой, мүмкін барған бір үйі ұғы жүрді мекен, келді, отырды, айғайлап біреулерді даттады. Өте жұқ қалтаған келді, сондай кездері көп болып жатады. Кейде жоқ болып кетеді, қорқамыз сонда, ой, бұл жүрек бір жерде өліп қалды ма деп. Бір кезде бір жерден шыға келген кезде қуанып қаламыз, бар екен ғой, тірі екен ғой деп. Біздің енді шығыстың ауа райы қатты ғой қыстың күні. Үстінде пәрде тағы бір жұқа бірдеңе киіп алады, капрон болып киіп алады, оның сырттан куртка киеді, жұқа куртка киеді де кетіп бара жатады. Қыстың күні өзіңіз ойлаңызшы, жалаңбас кетіп бара жатқан адамды. Оны ешкім неменетпейді, бәрі, елдің бәрі береді киімдерін. Жылы киімді, бірақ ол шағып жібереді сол киімдерін. Содан кейін көшеде кетіп баратқанын көрсең, аяғына қыстың күні төпіл киіп алады. Мен ойлаймын, осы Гүлжібекті бір кәрілер үйі бар ғой, бұның еңбегі бар. Алматыда жақсы қарайтын сондай бір үйге орналастырса, сіздерден соны сұрайын, емдетсеңіздер, әйтеу қасында дәрігері болады, ешкімге зиян жоқ, еш адамға зияны жоқ. Енді таныған шығарсыздар, ә? Бұл аты аңызға айналған кезінде досым Қасаммен бірдей деңгейлес болған Айгүл ансамблінің мүшесі Гүлжібек Аязбаев апамыз туралы бүгін хабарымызды өрбітеміз ары қарай. Бүгін хабарымызға Гүлжібек апайымыздың шәкірті қазіргі кезде Елшат бауырымыз келіп отыр. Елшат, сен де осы өнер жолын таңдаған екенсің. Қазір өнер академиясында қай мамандықты оқып жатырсың өзің? Мен өзім қазір Темірбек Жүргенов атындағы өнер академиясында кино және театр әртісі мамандығы бойынша бірінші курсты оқимын. Біздің естуімізше, сен сол Гүлжібек апайдан вокалдан сабақ алған екенсің, сол рас па? Иә, иә. Боксмен қалай табысып жүрсің сен? Біз енді Зайсан халқы боксын өзіміз құрметтейміз. Өнері жағынан да, адамгершілігі жағынан да. Енді айтты ғой, жаңа ешқандай ешкімге зияны жоқ деп. Енді маған осы өзімнің ұстазым Алма Сүлейменов айтты, осылай саған вокалдан сабақ беретін осы Гүлжібек апайыңа басшы деп.
Біледі екен ғой әлі. Иә, біледі ғой, өйткені сабақ бергенін көрген екен де. Өйткені біз Жүргеновке тапсыратын кезі болды. Кейіннен сол кісі мен базарда жүрген кезден апайға амандасып, апай осылай маған сабақ берсеңіз, осылай мен тапсырайын деп жатыр едім. Деп ем, әрине мен келсем, қай жерге барып сабақ үйретем деп. Содан біз енді Маңғыстауға концертпен кеттік те, келгеннен кейін ол кісіні тағы да тауып алып, аудандық мәдениет үйіне апарып, пианиноға отырғызып, бастаттырдық. Басында әрине енді қарайып қалды ғой, біраз қолы жүрмей, сондай ұмытқанын қарап, сөйтті. Кейіннен бірге жұмыс жасап кеттік. Одан қасымдағы достарым да айтты, бізге де айтшы, сөйтіп үйретсе екен. Ол кісі қарсылық болған жоқ. Сол бір үш бала, кейіннен тағы кішкентай іні қарындастарымды жетектеп, сол кісіге қолымды тапсырып, сөйтіп жүрдім. Енді ол кісінің дәрісі саған бір көмегі тиді ме осы? Иә, енді бір жағынан көмек, көп көмек тиісті. Мына Алматыда. Дауысы қалай екен жаңағы экранда естігендей ме? Әлі күнге дейін. Әлі күнге сондай. Әлі күнге сондай. Ешқандай. Енді уақыт өтті ғой, сонда да бірақ сол қалпы дауыс қалған. Расымен, Гүлжібек апайымыз кәсіби әнші. Кезінде осы Құрманғазы атындағы ұлттық консерваторияны тәмамдаған. Біз енді сол кісінің сол заманда дәріс берген ұстаздарында іздеп көрген едік. Экранға назар аударайықшы. Консерваторияда вокальный факультетте оқыдық. Біз Азерин Сөлепенеда. Бір курс оқыдым. Сәуле Ғарифұлына Құрманғалиеваны класында оқыдым. Ой, рахмет. Пожалуйста, здравствуйте. Жібек. Жібек, помните? Конечно, помню. Я помню хорошо. Ой, бай. Біз бар. Жақсы керемет дауысы Московский консерватория анау мынау бітіре алмайды ғой. Московский консерватория бітірген біздің қазіргінің неде оперный театры біреуде жоқ. Оны бітіріп келген Сәуле Құрманғалиева болған сое время. Сонан кейін мына қыз бітірді. Сосын тағы бір қыз бітіріп еді, бірақ ол істей алмады, біздің оперный театр кетіп қалды. А мынаны алды, потому что мынаның дауысы керемет, ровный диапазоны деген менеджерлердің барлығы выверенный, нормальный диапазон регистрі бар. Самый главный әп-әдемі болатын бұл қыз. Мына мәдениет министрлігіне концерттерге қосып шетелге шығара бастады ғой. Сонда сол шыққан бірінші шыққан ма білмеймін, әлде екінші шыққан сол Германия болды. Германия барғаннан кейін бұл солай болып келді. Бұның қасында бір орыс келді. Бір орыс. Орыс жігіт деп айта алмаймын, енді кішкене кәрілеу кісі даже. Ол уақытта 50-ден асып кеткен шығармын, 60-қа келіп қалдым. Мынау жас болды онда. Мына қазір сөйлесіп отыр, мен жаңа сөйлестім ғой, ол деген бәрін біліп отыр. Ананы өзімен бірге жұмыс істеген адамдарды айтып отыр, оперный театрды айтып отыр, консерватория Москвада оқыған бәрін біліп отыр. Бірақ мен байқауым бойынша кей уақыт кетіп қалып отыр. Кішкене есінен түсіре алмай отыр. Мен жаңа сұрадым ғой, мына қасында жүрген орыс қайда кетті? Бұл кім деген орыс десем, маған басқа біреулерді айтып отыр. И барлығы айта бастады, ойбай мынау дұрыс болмай қалды ғой мына қыз. Біресе былай сөйлейді, біресе былай сөйлейді. Сонда мына қағазды тастықпайды договорды қолына. Сосын біз мына қасында өзімен бірге жұмыс істеген адамдар, анандай көрдік Жібекті, мында көрдік, Жібек өзгеріп кетті, Жібек өзгеріп кетті деп айта беретін болды. Сонан кейін, сонан мен Жібекті көрген жоқ. Міне бүгін бірінші рет көрдім. Өзгеріп кеткен. Германия, вы же ездили, пожалуйста, с труппой, бүкіл театрда. Вот слушай меня внимательно. Сен Германияда сахнада акапелла айттың, құсни хорланды. Без оркестра, без ничего айттың. Сондықтан сол жердегі тыңдаған западные эти самые кісілердің барлығы восторг выражали, восторг. Сонан кейін саған мынандай договор жасады. Валеро, Германияда не болды сол жылдары? Германия кезде не болды? Не болды? А договор болған кезде не болды Германияда? Сізге ешкімдер не істей болмады ма? Ешкім сөзге тартып, сондай ешкім болмады ма Германияда? Әттең ай, қандай батыстың халқын тамсандырып келіп, сол өзінің барған сапарын есіне ала алмай отыр. Өкінішті ақ. Елшат, бұл кісінің енді жаңа айтып отырсың, дәл қазір етене араласып жүрген өзің ғой шәкірт ретінде. Дауысы барлығы қаз қалпында деп отырмыз, бірақ денсаулығында бір сыр бар деп естідік. Сол рас па? Иә, енді кішкентай денсаулығында сыр бар. Біраз өткен кеткенді ұмытып қалады кейбір кезде. Басқаша үлкен өздерінің театрдағы кісілерін есіне алып отырады. Енді басқа жаққа сөйлеп кетеді, сондай жерлері бар кішкентай. Естуімізше
осы бүгін біздің хабарымызға келіп отырған қонақтардың тізімін сол кісі берді дейді. Мысалға жаңағындай үлкен сафарды ұмытып отырса да, жастық шағы бірге өткен, дастархандас болған, бірге оқыған құрбы құрдастарын ұмытпаған екен. Саған тізімді сол кісі беріп отыр ғой, иә? Иә, мен осы Алматыға кеткеннен кейін бізде сөйлесу қалып қалды да, өйткені ол кісі телефон болмады. Сосын мен бір балаға айттым, сен үстіп апай тауып аш, маған звондаттыр. Маған енді ол кісі маған айтты да, біз бірге Алматыға кетеміз деп сөйтіп жүргенбіз. Оған менің өзім жалғыз әлім жетпеді, содан ол кісіні тастап кеттім Зайсанға. Содан звондады, Елшат осылай, құлыным-ау, мен неге тастап кеттің, үстіп мен далада қалдым ғой деген деп айтты да, концертке шығаратын едік қой, бірге баратын едік қой деп айтқаннан кейін мен орнымда тұра алмадым. Содан мен осылай, сіз онда маған тізім беріңіз, кіммен жұмыс жасадыңыз. А, онда сен мына Галина Қарамолдаеваны тап, осы саған айтады. Сіз ғой. Иә, мына Галина Жұмабековна. Сон Меңсұлу апайды тап, осылай театрдағы кісілердің берді, біраз ол кісілердің көбі біразы бақилық болып кеткен екен. Енді сол кезде білмейді ғой ол кісі енді. Сол кісілерді мына Галина апай тапқаннан кейін Армен Қартос кісі жұмыс жасады, Меңсұлу апай табылды бізбен, сөйтіп жұмыс жасадық. Бүгін біздің хабарымызға сол Гүлжебек апамыздың сыныптасы келіп отыр. Сізбен бірге 10 жыл бірге оқыды. Парталас болдыңыз ба? Бір сыныпта оқыдыңыз ба? Бір сыныпта оқыдық, иә. Мынау өнерге, әнге деген сүйіспеншілігі сол бала кезден бар ма? Бала кезінен. Ол оқуды да өте жақсы оқыды. Солай ма? Өте жақсы оқыды. Содан кейін барлық жағынан не болған, баянист те болды, домбыраны да тартатұғын, биге де жазудың өзі маржандай. Ондай қабілеті соншалықты жоғары болды. Бірақ жалғыздың үні шықпас болды. Бірге туған ешкімі болмады. Апасы мен атасы асыраған, соның баласы болды. Енді әптен басына түскенде оның жанашыр адам болмағасын да, мына жақта бұлдағы неге шыққан кезде де енді туысы жоқ, туғаны жоқ жалғыз адамның жарып шығып кетуі де өте қиындау болды. Иә, енді біз хабарымыздың басынан бастап танысып біліп жатсыздар ғой, бұл кісінің қазір жағдай айтарлықтай ауыз толтырылып көңіл көншітетіндей емес. Дегенмен де біз сол кісінің біразына ортамызға қайтып келуіне бір септігіміз тиіссе осы хабар деп жатырмыз ғой. Бір қызы бар деп естіп едік. Бар. Араласып тұра ма? Қанша болды хабарласпағалы? Жоқ, оны енді ол бала 40-нан шыққанда осында неде жүрген кезде енесі алып кетіп баққан ғой. Бұл оқуын тастамаған, қызметін, ансамбльде жүрді, гастрольде жүрді. Сонда енесі марқұм бауырына салған ғой, сол күйі соғыса тәрбиеледі. Оның арасында бұлар енді күйеу-күйеу ұзақ тұрмады, айырысып кетті. Соның кейін ол бөтен ортада енесінің қолында өскен бала ол қалай жақындайды. Енді бертінде бәрібір де анасы ғой. Қыздың өз имандылық жолына бет тұрған екен, қазіргі кезде қолын алғысы келеді, көмек түскісі келеді. Сіз әлі күнге дейін араласып тұрасыз ол кісімен? Араласып тұрамын. Енді ол қызынан бөлек перзенті жоқ па? Біздің білімші жоқ өзі, бірақ енді мен ол туғанмын деп болмайды. Енді оны қандай, қай уақытта, қалай екенін оны біз білмейміз ол туғанын. Өйтіп қызы бар жалғыз. Енді мүмкін шәкірті болып қазір сырласып жүрген Елшат білетін шығар. Жеке өміріне қатысты бір өзінің мұңын, ойларын, бір шағымдарын айта ма саған? Енді маған айтады көбінде, Москвада екінші рет Жомарт деген ағаға тұрмысқа шыққан екен. Ол кісінің енді енесі біраз қарсы болған ғой деймін. Бұл ел шетелді аралап кетті, ел аралап кеткеннен кейін ондай үйде отыратын келін керек болған шығар ол кісіге де. Содан енді бұл кісі айтады, мен ұл бала көтергенмін деп. Бірақ түсіріп алуы мүмкін. Кейбір деректер бойынша түсіріп алуы мүмкін. Негізі ауруханаға барып тексерілгенде ол бала бұл. Әлде есінде... Әлі де, иә. Ол кісі айтады, Жомарт деген. Нақты емес, ә? Ба, нақты емес бірақ. Енді фотолары бар, сол кісімен тойда түскен, Москвада түскен. Сол фотолар көрсеткенде біраз айтып қояды. Енді қанша айтқа мен енді сүйіп қосылған жары ғой. Кластасыңыз хабарласып тұр ма қазір сізбен? Хабарласып тұрады. Мені іздеп тұрады, Алматыға алып кетші деп жалынып жүретін. Мен айтамын, бітті Елшат құрылыш қайсымыздың бір іштеңе қолымыздан келмепті. Негізінде бұл сол біздің елде жерсінген жылы гастрольге келді. Бақыт Әшімованың 60 жылдығы ма, сонда Қамалиев дегендер біздің, Көкенай Қабекен деген ағайын дегі кісі бар.
Кенжеғали Мырзықбаев бар. Енді ол кезде біз сол елдеміз, жақсы қалымыз. Сонда сол кісілерді бәрін үйге қонақ қып, бақыт ашынба кетіп қалды жерсінген күннің ертесінде, бұлар оның ертесінде қайтты. Сол күні үйімізді қонақ қып, самолетке шығарып сап, сондай күттік енді. Бұл кісінің енді өмір жолына қарайтын болсақ, біраз тағдыр өзінің бір тырнақшаның ішінде айтқанда сый сияпатын тартқан сияқты ғой енді. Балалық шағында қандай кісі еді ол? Балалық шағында өте ақ көңіл. Кісі әлі күнге дейін ондайлық несі бар. Кісі көңілін қалдырмайды, біреуді жаман деп айтса. Өмірге ғашық бола еді. Сондай яғы. Дауысыз жер жарып өлең айтқанда ақсын көрсең, мектептің алды енді сондай не болды. Бұл ешқандай бір жамандық несі болмады. Ата-анасын көрген бе едіңіз сол кезде? Көрді. Енді бала кезімізде көрдік қой. Ол анасы сол жаңа жер сілкінген жылда гастрольге келгенде ол кісі бар болатұғын. Содан кейін бір екі айдың ішінде сол анасы қайтыс болды. Сол кезде Похранға келді. Сол кезден бастап ауырды бұл. Сол кезде даже істігетін машинасы өзінің қолы сондай өнерлі болды. Сол шешесінен қалған іс машинасын алып кетті. Онда самолетке апарып беріп сөйттік. Сонда бір метр, ол кезде бір жоқшылықтың кезі ғой, как раз тағы өкіметтің неткен кезі. Бір метр матам болса, бір көйлек тігіп кигенге қолым келеді деп іскерлігі бар, соны алып кетті. Сон кейін бірақ соның қызығында көрген жоқ. Сонда сол шешесі қайтыс болып келгеннен кейін енді 2-3 айдың кейін, 2 айдан кейін бе алдында сол шетелге кетем, гастрольге кетем, неге сол жаққа кетем деп жүргенде, сонысың сол момент. Содан қайтып келді, ауырып қайтып келді елге. Елге қайтып келгеннен кейін ешкім соған қамқор болған ешкім жоқ. Қазақта айтады ғой, көзден кеткеннен кейін көңілден де кетеді деп. Бұл кісіні енді қазіргі буын, түгіл орта буынның өзі ұмыта бастады. Ал болмаса кезінде бұл кісі қандай операларды орындап еді? Бұл кісінің сызылтып ән салған кездегі дауысын әріптестері осы күнге дейін ұмытпайды. Бір тыңдап жіберейікші. Өзгеге көңілім тоярсың, өліңді қайтып қоярсың. Оны айтқанда толғанып, іштегі дертті жоярсың. Узнаешь меня, Сара? Живечка, моя ты зорга. Қалың қалай? Жемешка! Я тебя не узнал, солнышко. Құдай, ау, қайда жүрсің? Мать честная, какая прелесть. Ну, Ашраф, я сейчас. И это Хужабаев, да? Это басовая партия Моцарт-трека. Нет, в этом филармонии. Да. Я хочу сказать, что Жебек – это моя подруга. И мы Жебек – менің құрбым. Біз 5 жыл консерваторияда бірге оқыдық. Ол туысқаным секілді маған жақын болып кетті. Оның дауысы өте керемет. Өзі сондай жақсы адам. Ақ көңіл, бауырмал, қайырымды. Маған оның үнем көңілді жүретінін айтын. Ешқашан мұңаймайтын. Ол еңіздік педагог Нина Сергеевнадан сабақ алды. Жібектің дауысы сопрано. Мен оған үнемі: Жібек, сен керемет әншісің. Абай атындағы опера және балет театрына баруың керек деп айтатынмын. Опера театрына барды. Оны жұмысқа қабылдады. Рас, бұл жерде тек 6 жыл еңбек етті. Кейін өзінің туған топырағы Зайсанға кетіп қалды. Она приехала, ее взяли, и она пела здесь спектакль. Правда, она поработала всего лишь 6 лет. И уехала потом на родину Зайсан. Есіңде бар ма жас күнің, көкірегің толық басың бос. Қайғысыз ойсыз мас күнің, кімді көрсең бір дос. Махаббат қызық мал мен бақ, көрінуші еді дос құртық. Болар ма сондай қызық шақ, Құдай ау қайда сол жылда. Әлгі сырлы аяқтың сыры кетсе де сыны кетпейді дейді ғой қазақты. Әлі даусы жаңағы Елшат бауырымыз айтқандай жолынан тая қоймапты. Елшат, бұл кісі қазір Зайсанда тұра ма? Иә, Зайсанда тұрады. Үйі бар. Иә, енді Зайсан тұрғындары ешкім енді кеттемейді ғой бұл кісіге. Барлығы кіргізеді, ас суын береді. Құрметтейміз. Енді сол Зайсанда бір кісі тұрғызып жатыр үйінде. Біздің хабарға хабарласып, осы кісі туралы айтып,
шығарайықшы деп өзің талпынғандағы мақсатың не? Соны түсінгім келіп отыр. Енді шың ашиды да енді. Сонау жерге дейін барып, енді ауылдың адамдары айтады, соңғы кезде ауылға Гүлжібек келсе қолын ұстауға зар болатынбыз. Ана далаға шыққанда ана қақпаның сыртынан қарап, балалар сүйтеді екен. Енді қазір енді көрдіңіздер ғой, жайын өте жүректі ауыртатын жағдай. Енді бір кішкентай бір ем алса енді бір аланың қолында ғой, енді мүмкін емделіп кетіп ертең маған басқанша дәріс береді, мүмкін басқаша араласатынымыз болатын шығар, бұйырса. Сондай мақсатпен бір жағынан Алматыны көрсетсек, театрды көрсетсек, мына әріптестерін бір көрсетсек. Қанша жыл болды келмегеніне Алматыға? 93-тің сол күзінде қайтып келді ғой, содан қайтып Алматыға келе алған жоқ. Район енді бір комнатам, екі комнат үй берген, бірақ үй берген деген ол не ол? Төрт үстенде қалай өмір сүреді? Сол жағынан қарасаңыз, қасында ешкімі жоқ. Ол өзі ішкен ауырған кісі, мен айтамын, ана ондай жақсылық жасағанның ар жағында ештеңе жоқ қой. Ешкім іздеп алар ешкіміз жоқ. Сондықтан ана үйге де тұра алмаған, өртеп жібересіз дейді, нетіп жібересіз дейді, маңайдағы кісілер не жасаған соң қайтадан ол үйді алып алған ғой. Ал енді қазір әркімнің қолында жүр. Қиынақ. Енді қалай дегенмен де жаңа өздеріңізді көріп отырсыздар, өміріндегі кейбір сәттер есінде қалмапты. Енді қалай жасырсақ та бұл кісінің денсаулығында бір аздаған кілтипан бар. Біз Зайсаннан алдыртқандағы мақсатымыз осында бір білікті дәрігерге, маманға көрсетіп, емі болса емдетсек деген ойымыз бар еді. Сол міне бүгін студиямызға келіп отырған маманның сол кісімен жүздескенін экраннан бір көріп алсақ, сосын әңгімемізді бастырамыз. Гүлжібек, сіз кезінде мына сахнаға шығып жүрген кісі болдыңыз. Соңғы кезде шықпай қойдыңыз ба? Шықпай қойғанда сіздер бір мысалы қабілетіңіз бар, сіздің дарыныңыз бар. Қабілет дарын болғанда енді қабілетте дарында воспитывается, тренируется деп айтты. Дөңгелек сағаттың суретін салыңыз, ішіне цифры болатын. Сағат 15 минут кем 2-ні жазыңыз. 5 4 дневное 12. Сағаттың тілін дұрыс жаздыңыз. Денсаулық жағыңыздан шағымыңыз жоқ па? Бас ауру, бас айналу. Қол аяғым бәрі сау тұр. Қан қысымыңыз көтеріле ме? Қан қысымы өте жоғары болып тұрады. Емделуге қалай қарайсыз? Миды кішкене тынықтыру керек қой, шаршаған ми. Қызда. Бәлінше жатты деген ол пастельден тұрмай жатады деген сөз емес қой. Емделіп кішкене миыңызды тынықтыру керек. Сендер жайсаңды да сөйтіп ұстайсыңдар, мына екі жақта екі дарбаза. Ана жерден мына жерде ограничение, мына жерде ограничение. Меніңше ол кісіде мына қан тамыр өзгерістері бар. Жүйелі түрде дәрісін алмайды, ішпейді. Ол қан қысым көтеріле бергеннен кейін ол денсаулыққа зиян келеді. Ең алдыменен мына жады жағына, біз интеллект деп айтамыз, сана жағына өзгерістер келуі мүмкін. Бізге жатқызу үшін ол кісі өзі келісім беру керек. Осында отырған кезде келісім сұрадым, бірақ келісімін беріп отырған жоқ ол кісі. Ол өзін ауру деп есептемейді, ол критика. Өзіне сынағы, көз қарасы төмендеп тұр. Өз еркімен келіп емделуге болады, ақысыз емделеді. Нәтижесінде ол кісінің, қазір көріп отырған маниакальный состояние деп отырмын ғой, өте көңіл күйі жоғары, қимыл әрекеті өте тез. Осындай жағдайларды емдеген кезде қимыл әрекет, қимыл қозғалыс деп айтамыз, поведение. Соның бәрін орнына келтіруге болады. Көңіл күйінде жаңағы 5-5 плюс деп отыр, соны да өте жоғары болып көмектесуге болады. Одан әрі қарай эмоциясының тұрақсыздығы көріліп отыр. Оның айтқаны болмай қалған кезде өте қатты ашуланып кететін жағдайларда болуы мүмкін. Соның бәрін орнына келтіреді. Оған қосымша мына қан қысымының орнына келу, қан тамырының өзгерістерінің бәрін орнына келтіруге болады. Демек үміт бар екен, Айгүлім ханым. Үміт бар екен. Жалпы бұл мына жүйке сырқаттарының қандай түрлері болады? Бұл жүйке ауруының неше түрлі болады? Мен қазір мына көріп отырғанына интеллект төмендегіден дедім ғой. Негізінде бұл басқа кішкене өте көңіл күйі көтеріліп кеткеннің нәтижесінен келіп шығып отыр. Қазір ғана мына естіп отырмын, сыныптасы досының айтуы бойынша үйінде стресс жағдай болды. Сол стресстен кейін кетіп, одан әрі қарай біз оның баяғы қалпын көрмедік деп отырмыз. Өмірдің берген сынағы, өмірдің берген сияпатын көтер алмай қалатын жағдайлар бар.
Сол стресстің нәтижесінен бұл кісіде қазір мына өзгерістер болған деп ойлаймын. Торығу, қамығу, жалғыз басты болу деген өмірдің осындай бір түрі өршітуі мүмкін бе жаңағында жүйке сырқатын? Енді... Сол әсер етуі мүмкін бе? Бұл кісінің қимыл әрекетінің өзі жалғыздыққа алып келген. Енді жалғыздық ол кісін қуып жүр. Екеуі бір-біріне қасты зат қой. Бір-бірінен енді ажырата алмай жаңағыны. Алдымен өзі таңдаған жалғыздықты енді жеңе алмай жүр. Сіз айтып отырсыз, егер де белгілі бір емдеудің тәсілдерін жасасақ, қажетті дәрі-дәрмегін берсек, айығып кетеді деп отырсыз. Ондай үміт бар ма? Жаңа экранда айттыңыз ба? Жаңа мына көрсеткен ғимаратты көрсетті ғой. Сол жерде басшылармен сөйлесіп, мына басқа регионнан болса да көмек береміз, қараймыз деп келісіп отыр. Осы біздің жаңағы клиникада жатқызып, кішкене тынықтыру керек. Рахмет. Қазір сол театр, сол сахна, сол орындықтар іштің өзгерген жоқ, бірақ жылдар өтіп кетті да, сөйтті дағы Гүлжібек Аязбаева қайтадан сахнаға шықты. Сюжет көрейік. Мына жерде біз жұмыстан кейін мына жерде жол мен қайтатынбыз. Қойылымдардан кейін. Оның кейін аялдама арқылы жатақханаларымызға қайтатынбыз. Сосын бірін-біріміз мақтайтынбыз музыканттар мен немелер, бишілер, әншілер. Қаралы қайғы кештім ай, талай-талай аялдияр. Түңілгем келер күнге ай, қарайғы арай ай. Құштасқан бір жола, қиял менен, зар менен ау. Гүлжібекті көрмегендеріңізге қанша жыл болды? 30 жылдан асты. 30 жылдан. Сіздерде? 30 жылдай болды. 30 жылдай. Сол шама келіп біздікі де. Олай болатын болса, біз қазір ортамызға сол Гүлжібек апайымызды шақырсақ. Саламатсыз ба, Гүлжібек апай? Қош келдіңіз хабарымызға. Мінекей. Көрлетіңіздер. Келіңіз. Құдай, Гүлжібек апай. Өте... Россия, да? Это Россия. Это Россия. А, я конец. Ой, бай, Мавлен. Бәрі келді. А, да-да-да. Оспан, да? Хорошо. Ал, онда орындарыңызға жайғасыңыздар. Енді асықпай әңгімелесеміз. Мынау енді біз сіздің сонау жастық шағыңызды, балалық шағыңызды қайтара алмасақ та, сізбен бірге жастық шағыңызды бірге өткізген мінекей Айгүл ансамблінің мүшелерін, опера және балет театрының қызметкерлерін, өнер адамдарын шақырып отырмыз. Мына летка қараңызшы экранға. Айдай сұлу ару кім деп ойлайсыз? Мына Заги Бисмагилов деген композитордың Құдаша деген музыкальный комедиясында Наза деген рөлінде ойнап тұрмын. Дәл таптыңыз, өзіңізді жазбай таныдыңыз. Міне, қандай керемет кезіндегі, өнер жолында жүрген кезіңіздегі жастық шақтың бір белгісі ғой. Мынау енді жаныңызда отырған Елшат шәкіртіңіз бізге енді шырласып, шырпыретіп, хабарласып, өзінің бір ішінде жүрген уайымын айтты. Ол не уайым сонда? Уайымдайтын себеп болғанда бұл балалардың міне Аяру, Елшат, ана жерде Райхан, Әшір төртеуі биыл мына жүрген академиясында оқуға түсіп балалар бұл балалар. Бұл кісілер енді өздерінің азаматтық тұрғысынан, азаматтық позициясынан баяғы жандар ашиды ғой. Уайымдап жатыр деңіз. Жақсы, біз енді бұл жерде хабарға Гүлжібек апай өзіңізді сағынып шақырдық. Көптен бері көрмеген мінекей достарыңыз, құрбыларыңыз отыр. Осында міне жастар да осындай аңыз адам бар екен ғой біздің.
өмірде деп шақырып отырмыз. Вообще біз Алматыға оралғыңыз келеді ме? Енді әрине біз үйткені мына қазақ қыздар педагогикалық институтында міне біздің Галина Жұмабекова біздің старшы поколение Айгүл ансамблінің квартетінен басталған. Нағашы Шермұхамедовна, Галина Жұмабекова, Гүлнар Күнтубайна, потом Дина Ерғалиева, по-моему, я, Дина Памеда, төртінші. И я. Мына кісі бәрін жатқа біледі ғой, фамилиясымен бірге. И я, мен Сұлу апай. Бүгісіні бір айға кепілдікке жаңағы комнатасына бекітіп қояды екен. Бір айдың ішінде саксофон үйреніп шыққан. Иә, солай ғой. Иә, бір айдың ішінде саксофон үйреніп шыққан. Вот қандай е Марат Қамшының өзінің немесе методикасы осы оғысының енді. Енді Алматыға, конечно, жақсы қала біздің альма-матер деп айтама. Сосын енді орысшамызды қосып жүреміз, потому что орысша тілі сізде. Іштен етпейді, сізге кешірімді. Иә, бәрібір енді. Иә, өйткені қанша жыл сіз сонау Мәскеуде жүрдіңіз, біз айыптай алмаймыз. Гүлжібек апай, қазір қайдасыз, не жұмыс істеп жүрсіз, немен айналысып жүрсіз, осы жұрт білгісі келіп отырды? Қазір міне ұзақ жылдар бойы, 6 жыл Алматы опера театрында жұмыс істеді, балет, опера балет театрында. Базарғали Ажиевич Жаманбаев деген азамат жұмысқа алғанмын. Сонан кейін облысқа, Шығыс Қазақстан облысына филармонияға баруыңыз керек деп енді өз жақтарыңызбен мына орыс жұрты жағымен. Нет, я буду работать в оперном театре в Алмате. Мне надо оперной певицей деп мен жаңа сіресіп тұрып алдым ғой. Соны жіберді, ай білмеймін. Только артистка хора можем принять в Алматы театр оперы балета. Ол кезде енді үлкендер ғой. Ана Ермек Бекмұхаметович, Бибігүл Ахметовна, Розамбетовна, Әлібек Мұсаевич енді үлкендер Қазақстанның. Соны ана Оразғалиев қожығыдаы сондай бір концерттерде мне надо арию спеть деп бүйтіп тұрамын ғой қазір деп. Нет, надо начать с песни, бір жай бір әнмен бастау керек деп. Иначе снимут с концерта. Так и сняли действительно Орынборға барғанда. Сондай бір иә мына бір мұғалімдерімнің өздерін үйреткенде, өйткені бала кезімнен самостоятельно өстім. Өзімнің әкем, шешем жанымда болған жоқ. Үлкен адамдар қамқор болды. Сіздің сол кездегі ән салған жылдарда сіздің даусыңызға тамсанып жүрген адамдар әлі күнге дейін айтады. Әлі күнге дейін сағынады сіздің даусыңызды. Бір осы жерде жаңа экраннан көрдік, олай естіген бір бөлек, дәл осы студияда тұрып бір шумақ ән салып жібересіз бе? Көшкенде жыл қайдай мына қаламенен ауылыңа барушы едім ой даламенен әридашай әридашай ай Ой, рахмет, бәрекелді, бәрекелді. Енді мінекей сол өзіңіз бір замандары ән айтқан Айгүл ансамблінің мүшелері Галина апайымыз келіп отыр екен. Осы Айгүл ансамблінің барлық кезеңдерінде ұзын қысқасы қанша адам сол жерде қызмет етті? Бұл студенттік ансамбль. Сондықтан... Қай жылы құрылдыңыздар? Алпыс, енді мен кішкене ертерек алдыңғы составында да болдым. Кейінгі мына вокалдық ансамбль, аспаптық ансамбль деген ансамбль 69-шы жылы құрылған. Содан келесі жылы Құдай қаласа 50 жыл болады. Әр 4 жыл сайын студенттер келгеннен кейін оқып жүрген кезеңінде айтатта кеткеннен кейін бітіріп, жан-жақта осы Кеңбайтақ республикамыздың барлық түкпір-түкпірлерінде қызмет етіп жатады. Кілең қыздар. Кілең қыздар. Гүлжібек екеуміз бір мұғалімді оқығанбыз. Ұстазымыздың аты Сергей Владимирович Бриусов деген кісі болған. Сонан кейін бір күні ол кісі сондай бір жаны керемет таза адам мен класыма жүгіріп келді.
орысша айтады ғой енді, Галина, Галина, послушай, чудо девочка появилась. Мен айттым, да, у вас всегда чудо девочки деп. Мәдина Ералиева да ол кісі де оқыған. Сонда оның дауысын өзгертпей, мен өзгертпеймін, осы күйінде қалу керек. Ол керемет оригинальный дауысын өзгертпеймін деп, сол Мәдинаның осы дауысын қалдырған ол кісі. Сосын екінші маған айтқаны Гүлжібек болды. Оның артында талай адамдар да айтады ғой. Мен ну-ка давайте послушаем вашу чудо девочку дегеннен кейін бұл қызды алып келді. Класқа білмеймін Гүлжібектің есінде бар ма жоқ па, бірақ та бір детский голыспенен пусть всегда будет солнце айттың сен. Есінде бар ма? Бірінші әні. Бүйтіп оны бала дауысымен айтты. Пусть всегда будет солнце деп. Мен айтам, чудо дауысы қайсы ма? Менің ағайым мен айтып тұрған деймін. Әлгінен бері мақтаған дауысы осы ма деп тұрсыз? Мақтаған дауысы қайсы деп бүйтіп қарап отырып, бір уақытта бұл қыз екінші куплетінде пусть всегда деп тұрып, ана оперный дауыспен шырқап келіп жібергенде аузым ашылып қарақаппын ғой. Мұғалімге бір қараймын, нағызға бір қараймын. Ну, вы, наверное, ее свой ансамбль возьмете, да? Конечно, конечно. Ой, бай, брак, қызыңыздың дауыс керемет үлкен екен. Білмеймін енді, біздің ансамбльдің, біз енді эстрадалық әндерді айтамыз ғой. Нағыздың дауысы үлкен, аппаратураны жарып жібермесе болды деп. Содан бұл тыңдалып, ана ол ансамбльдің жетекшісі Марат Балтабаев деген кісі болған, содан ансамбльге қабылдады. Меңсұлу апай, сіздің есіңізде ме Гүлжібек апайдың ансамбльге келгені? Саржайлау. Балбөпенің қалай айтады? Қызылордада, Балбөпе. Қызылордада. Саржайлауды айтқанда жидечка. Ие жибе жибе деп айтады. Даже видеоклип бар ғой. Тауда тұрған. Ие. Қазір ондай дауыс жоқ. Бар, бар. Сейчас уже. Мынау енді Гүлжібек апай, жастар ол Саржайлау әнін білетіні бар, білмейтіні бар. Бір шумақ айтып беріңізші, өтініш. Жастар өкшелейді қазір. Сіз айтқызыңыз маған Саржайлауды. Мен айттым ғой. Содан кейін сен келгеннен кейін мен ой болды айтпаймын, осы әнді Гүлжібек айту керек деп. Сізге келді ғой, сосын екі куплетін әйтеуір записка жазып бүйтіп, шпаргалкамен айтқанмын әйтеуір. Расында да міне. Соның кейін жаттап алуға тура келді. Ал. Жазира жасыл кілем өрнек деген туған жерге дариға, жер жетпеген Саржайлауым кең өлке. Әлдилей бер, аялай бер, аңсап келем сағынып, шөлдеп келем Саржайлауым. Саумал бұлақ балдай дәрің, салқын саумал баурайларың, саялаған оу туған жер, сағындырған Саржайлауым. Гүлдерім, шыршаларым, маршаларым, бәрің арнап мен бүгін, ән саламын Саржайлауым. Саумал бұлақ балдай дәрің, салқын саумал баурайларың, саялаған оу туған жер, сағындырған Саржайлауым. Деп. Көп рахмет. Меңсұлу апай, Гүлжібек апай қанша жыл ән салды осы Айгүл ансамблінде? 5-ші жыл вы консерваторияға түстіңіз. Я поступила в Московскую консерваторию. Да, потом Москваға кеттіңіз. Москвадан келіп оперныйға бардыңыз. Оперныйда бәрін. Я вот Мәулен. Ты молодец. Мынау. Қандай жақсы. Мәуленге кешкі тамақ ішуге баратынбыз, оны прямо прекрасно готовим. Білуімізше сіздер жатақханада көрші тұрдыңыздар, ә? Мәулен ағаммен. Иә, біз көрші тұрдық. Бұл онтасын біз Гүлжібек демейтінбіз, жай Жібек дейтінбіз. Жібек деп айтады, бәрі. Жібек деп атайтынбыз біз Жібекті. Бұл бізге ұмытпасам 87 жылы келді ау деймін. Иә, дұрыс айтасың. Сол кездерде Москваның консерваториясын бітіріп келді. Осы бізге келді. Сонда әуел хорда отырды. Айгүл ансамблінен кейінгі кезең ғой, Иә. Айгүл ансамблінен кейін консерваторияда оқыды, мына Алматының. Алматының. Алматыда бір курс. Переводпенен кетті Москваға. Ол деген, ол бірден қабылдамайды, егер сондай данные болмаса. Керемет дауысы күшті болғаннан кейін переводпенен алды. Оның ба астын сызып қою керек десеңізші? Иә, астын сызып қою керек оның, иә. Әншілерді ала бермейтін консерватория бермейді. Ол, иә? Иә, иә. Мінекей, ары қарай сосын театрға келді бұл кісі. Иә, бұл театрға келді. Әрине, бұл көрші бөлмеде көрші тұрдық бұл өмірімізде. Енді жақсы араласып тұрдық біз. Енді сондай бір жан сырымызды шашпасақ та жақсы
әңгімемізде көрші ретінде, Құдай қосқан көрші ретінде әңгімемізде бәрімізде жарасады. Олар айтты, маған тамағыма келетіп тұрады, рас, мені көмірсе тамақ істейді мені дейді. Тамақ істеген тіпті есімде бір қыздарға көршім, өзім жалғызым ішемаймын, шақырамын ғой. Сөйтсем, қарасам, ет болмай қапты да, қарын қалып қойыпты. Қарымен тамақ істейді, сіз мәлімгенде көрші қыздар күледі, қарымен тамақ істейтін деп. Есесіне әгі ашаршылықта жеген құйқаның дәмі кетпейді деп ауызда. Иә, дәмі кетпейді. Жаңағы жатақхана өмірінде ол, біз қарын түгіл жаңағы құр кеспенің өзін таппай қалатын едік қой. Иә, Бейбарыс фильміндегі жаңағыны айтқан кезде шынында мен ойлайтын, осы кім болды екен деп жаңағы дауысынан бүйтіп отырды да, тура жанымды тітіркендіріп, жібекке келдім білген. Бірге жүрген, сіз білмесеңіз, онда біз қайдан білеміз. Қасымызда жүрген жібектің соны айтатынын білмеппіз сол кездерде. Бүйтіп тітіркендіріп, сонау 30 жылда бұрынғы жастық шағымызды есіме көз алдыма елестетіп жіберді жібек. Рахмет сағынасыз, елестеткеніңіз үшін. Жібек апайымыздың әлі де қартайып тұрған ештеңесі жоқ. Жоқ. Әлі де дауысы да соғалпы деп ойлаймын. Иә, әлі де дауысы екен. Енді қараңызшы, қандай керемет, сонша жылдан кейін кездесіп отырмыз. Қандай үйде отырсыз? Дауысы сол кездегі керемет сақталған екен жібек. Менің бір есімде қалған 87-ші жылым екен, осы Гурьевке гастрольге бардық. Е, Гурьевке бардық, иә. Сол кезде даже осы өнермен қатар спортты да қолданып жүрді-ау деймін. Таңертең ерте тұрып жүгіріп. Ерте тұрып жүгіретінмін. Мен сол есімде. Біз ойлайтынбыз керек. Жайықтың жағасында жүгіретінмін. Әрине. Дауысым өте тамаша сақталған жібек. Жаңа базарбай айтып кетті ғой. Диапазоның керемет. Әлі сол қалпың, өзгермепсің. Осы денсаулығың мықты болып осы арамызда жүре бергенің. Әрине. Қуанышты. Қуаныштымыз. Қуаныштымыз. Мұндай возрастта ешқандай дауыс көп сақталмайды негізінде. Мен бір табиғатың бір кереметтігі көрініп тұр. Көрініп тұр. Ну енді. Қазір енді жасандылықта жоқ емес қой. Жасанды дауыстармен де айтамыз. Бір қонақта отырып, әлде мен туған күнім болды ма? Сонда Жібекке осы ән салып берсек, сонда қолына домбыраны алып таға Ертістің арғы жағы осы әнді қоңыр дауыспен айтты. Осы ән құлағымнан әлі күнге дейін кетпей тұрады осының үні. Жаңағы операның дауысын ғана емес, бұл кісі қоңыр дауыспен де айта алады десеңші. Иә, қоңыр дауыспен де айтқан үні сол домбыра. Әлі күнге дейін құлағымнан кетер емес айтатынды. Бұл домбырада өте жақсы ойнайды, өте жақсы шертеді. Ағайша апай айтады, Гүлжібектің осы сөзін міндетті түрде айтшы дейді, өз ол кісі ауырып келе алмай қалды. Гүлжібек айтатын дейді ылғи. Ағайша апай, Галина апай, егер мен операның сахнасында бір жансарадағы сараны айтатын болсам, мен домбырамен шығам дейді екенсің. Сен есіңде бар ма сол? Бұл кісі эстрадалық әнді де орындайды екен, опера, сосын халық әндері. Егер ол операның сол сараның партиясын егер домбырамен орындаса, ол керемет жаңалық болар еді. Ол бұл опера өнерінде әлі күнге дейін келмеген нәрсе. Сонда домбыраның өте құлағында ойнайтын қыз соны айтар еді деймін да мысалы. Мына қазақ өнерінің мақтанышы болған атаңыз айлаған Айбол ансамблінің өнер жолын бастаған Жібек, Гүлжібек 87-ші жылдары біздің театрға келді. Ең бірінші келген кезде көз тостағандай шаш ұзын әп-әдемі қазақтың қызы. Жаңа көрдік қой сіз. Біздің қор коллективіне келді. Енді жаңа айтып жатыр ғой осы жерде. Бұл театрда 5-6 жыл жұмыс істегеннің өзінде үлкен із қалдырды біздің. Иә, біздің білуімізше бұл кісінің шақыртулары әлі архивте жатыр дейді. Иә, Гүлжібектің дауысын сіздер естіп жатырсыздар жаңа. Қазақтың сар даласы дейді ғой, сар жайлау осы қазақтың сар даласын сыймай тұр да, сол гүлдегі осы солып қалмасын. Сондықтан осы бір керемет әнші, енді мені бүгін танып отыр ма, танымай отыр ма, бірақ осы... Әділсің бе? Иә. Кішкене алыста ұстаңыз. Ой, әділ. Мен бұл кісіні... Дұрыс табамандасыңыз енді бар. Алғаш келгенде де дұрыс танымай қалдыңыз ау деймін. Иә. Жаңа қарап отырмын мен соны, өзім ойлап отырмын, мен тандымасыз жаңа сұрақ қойып жатқанмын сол. Енді 30 жыл оңай уақыт емес. Мен әдет деп айтатын, өзімізде ол жас болдық қой. Мен де шашым ұзын болған, бірге жүрдік, гастрольде бірге жүрдік ол кезде. Мына театр мынау неге көп шығатынбыз. Ел аралап, мынау қазақтың ауыл селоларына дейін барған кездер болған. Сол кезде бір үзінде нанды бөліп жеп, бір уақыт Жібектермен бірге, ол кезде Жібек енді бізге қарағанда Москваны бітіріп келгеннен кейін керемет дауысы болды. Сондай бір қордан соң кейін бұл тыңдалып, сәлесіп өтті. Бұл кісі енді әлі де сол театрға барсам, бұрынғыларды көрсем деп армандайсыз. Бұрынғы қордан көз көргендер бар ма қазір? Бұл кісі барып қайтса? Әрине бар.
бүгін мысалы уақыт болып келмей қалғандар бар. Келмекші болып еді. Гүлжібет міне 30 жылдан кейін бүгін көріп жүрегім қуанып отыр, бір жағынан қобалжып отырмын. Конечно, өкінішті. Өкінішке орай сен өнер саласынан кішкене алыстап кеттің. Бірақ мынандай дауысты қазақ өнер жоғалтып алуға тиіс емес деп ойлаймын. Жоқ, біз де. Бұл кісі енді республикалық деңгейде болмаса да, сол өз өңірінде әлі күнге дейін сұранысқа ие. Көптеген түрлі-түрлі шараларға барып, әлі де ән салып, міне Елшат сияқты шәкірт тәрбиелеп жатқан сияқты. Әлде бұл кісі өнер арнасынан кетіп қалған жоқ. Әридаш, менің білуімше сіз Әуезов театрында. Иә, иә. Сонда режиссерлік қызмет атқарасыз. Мына Гүлжібек апайымыздың дауысын, өнерін қалай бағалайсыз? Гүлжібек апайдың жалпы өнерін немен басым апай әлі де кеш емес. Сондықтан осы ыңғайластырып деніңізді, денсаулығыңыз жөндеп алып, міндетті түрде өнерге қайтадан оралуыңызды мен тілеймін, қалаймын. Өте жоғарғы деңгейде бағалаймын, әлі де кеш емес. Репетитор ұстауға келсем. Репетитор. Рахмет, тіпті шәкір тәрбиелесем де оның өзі үлкен үлес қой қазақ өнеріне. Өкінішті ақ, осындай адамның ортамыздан былай шеткері ақ кетіп қалғаны, қазір мынау театрдан келіп отырсыздар ғой, сіздер де осы түрлі мерейтойлар, бір осы театрдың қызметкерлеріне байланысты бір шаралар өткізіп тұрасыздар ма? Гүлжібек апайымыз шақырып тұрасыздар ма? Кеше бізге айтты осы Гүлжібекпен кезігесіңдер деп. Сол кезде біз енді жаңа айтып жатырмыз ғой, жас буындар деп артымыздан кейін. Көбі білмейді, сұрап жатыр, ол кім дейді мысалы, Жібек кім дейді. Мен айтамын, осы Жібек деген апаларың бізбен 87-ші жылдары біздің театрға келіп, 5-6 жыл осы театрға еңбегін сіңірген керемет әнші деп айтқам. Сонда бұл кісіні енді жаңа сіз айтып жатырсыз ғой, сол жастар танымайды мысалы. Сонда жаңағыдай бір өнердің саласына істегеннен кейін, сол жастар сұрап жатқаннан кейін бұл кісіні мысалы шақырып театрға бір жаңағыдай кездесу кештерін шақыруға әрине болады. Ол үшін жалғыз осы біздің театрдың коллективі емес, осы телевидениенің де бір кішкентай көмегіне болса, біз театрға шақырсақ, біз қашанда дайынбыз. Ондай шара ұйымдастырамын десеңіз, біз шауып барамыз. Бұндай кісілерді ұмытпауымыз керек. Жастар тану керек бүгін. Мынандай дауыстар есту керек, өйткені бұл дауыстарына кішкене көңіліп жатыр да, шықпай жатыр бері, соны шығару керек. Бүгінгі хабарымыз біздің соншалықты бір проблема шешуге, я болмаса бір нәрсені талқылауға арналған жоқ. Бүгінгі хабарымыз тек осы ширек ғасырдан да ұзақ уақыт бір-бірін көрмеген өнер жолындағы достар, құрбылар, бауырларды кездестіріп, бір шүйіркелесейік деген мақсат еді. Сәтті пайдаланып, осы кісіге көмектескен көптеген кісілерге алғыс айтамын. Зайсанның тұрғындарына, мына Мирхат мырзаға, және де мына Мира деген апайымызға осы кісіні автобуспен алып келіп, осы кісіні қолымызға тапсырды. Мына әкиматқа, әкімшілік жағынан, және де Алма Сүлейменова, осы кісі ең басты сол кісі маған осы жол сілтеген. Әйтпесе мен бұл кісіні естімейтін едім, осы кісі маған сол жол сілтеді Алма апайымыз. Сол кісіге алғыс білдіреміз, мына Әлип апайымызға алғыс білдіреміз, мына Галина апай, иә, барлық сіздерге алғысымыз шексіз. Енді әрмен қарат осы нені тоқтатпаймыз, бұл кісі енді әйтеуір бір жерге бәрекелді. Елшат бауырым, саған да көп рахмет. Осындай саф алтындай, гауһар тастай өнер иесін халқына қайтадан есіне салып осы хабарға шығарғаныңа көп рахмет. Бір шәкірт болса сендей ақ болсын. Және де Гүлжібек апай, сіз енді Елшатпен ғана шектеліп қалмаңыз. Бұдан да не бір талант иелері жалғыз шығыста емес, басқа да жақтарда жетіп жатыр. Келіңіз, тәрбиелеңіз, өнерге қайта айналып келіңіз, ортаға қосылыңыз. Иә, оңды солдарыңды білмей жатырмыз, не знаем, подходы не надо. Көп рахмет. Гүлдей нәзік ғұмыр иесінің жүрегі тастай қатты, шындық өмірді жарып шығып, әлі күнге дейін ән салып тұр. Келесі аптада жүздескенше.